Саламатсыздар құрметті көрермендер. 27-ші сеп 6 сынып математика атамұра баспасы. Автомобиль жүруге тиісті қашықтықтың 3-тен 1-ін жүргенде жолдың ортасына дейін 56,2 километр қалды. Автомобиль неше километр жол жүруге тиісті дейді. Сонымен бізде жол болсын қандай да бір. 3-тен 1-і жүрді демек. 3-ке бөлейік. Әр қайсы тең дей 3 бөлікті ойлайық. 3-тен 1 деген мына жер 3-тен 1 болады. Осы жерге келгенде жартысына дейін жартысы тең ортасы осы жер болса. Демек жартысына дейін мына жер бізде 26,2 километр. Барлық жолдың uzunluğunu tavuğu kırık. Şimdi bu cilde biz 2'den 1'den 3'den 1 alsak buna berlik yolu neşe bölge ekene anıq tavuğu olay. Alayık 2'den 1'den alayık 3'den 1'de. Ortak bölümge keltiremiz 6 olad. Bunda 3'den verimiz. Bunda 2'den verimiz. Şimdi 6 ortak bölüm. 3 bölüm 3. 2 bölüm 2. 3'ten 2'ni azaltsak 1, 6'dan 1. Demek mana jer bizde bükül jolun 6'dan 1 bölügüne ten. Endi bölgü boyunca sandı tabu üçin biz berilgen sandı osı bölşekke bölümümüz kerek. Bölük 56,2'ni biz bölemiz 6'dan 1'ge. Bölşekke bölü degen söz берілген санды бөлгіш бөлшекке кері санға көбейту. Өзін жазамыз демек 26,2 көбейту. Мынаны аударып жазсақ 1-ден 6 болады. Және 6-ны 1-ге бөлсек 6 деген сөз, демек біз 26,2-ні көбейтеміз 6-ға. Көбейтейік. 56,2-ні көбейтейік 6-ға. Өтеріне мән бермей көбейтеміз 6,2012 1 ойда 36 ойда 37 3 ойда 6,5,30 33 жалпы бәрлік өтерден кейін бір сан бар, демек оң жақтан бір сан тастап өтер қоямыз. Сонымен нәтижеміз бізде 337,2 километр болды. Жауабын жазайық. Автомобиль 337,2 километр жол жүруге тиіс еді. 337,2 километр. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.